Қоғамдық кеңес мүшелеріне біршама міндеттер жүктелді. Аманат партиясының қалалық филиалында кәсіпкерлікті қолдау жөнінде кезекті мәжіліс өтті. Жиында кеңес мүшелері атқарылған жұмыстарды саралап, алдағы жоспардың барысын баяндады. 61-й – увеличение объема переработки хлопка. Там есть проблемы, да, с конъюнктурой рынка хлопка? Есть проблемы. Там есть по годам разделение. Чернобрынчишел 9 мм тонна дегенок, баллонный тонна дегенок. 9 мм тонна дегенок, вот там кәсіпкерлер, азала текстиль, азала код, там ТПК альянс. Биылға 7 айдың қорытындысы бойынша 4 мм тонна дегенок. Бірақ мақта күз депсе, да? Я думаю, остальное объем будет 8, да. Смело, остается там. То есть, прогнозируйте исполнение, да? Экономикалық даму және кәсіпкерлікті қолдау қоғамдық кеңесінің отырысы жүйелі есептен соң сұрақ-жауап алаңына айналып пікірлер талқыланды. Кәсіпкерлікті қолдау мемлекет үшін тиімді. Кезекті мәжілісте бас қосқан қоғамдық кеңестің күн тәртібінде аманаттың сайлау алды бағдарламасын іске асыру бойынша бекітілген жол картасының орындалуы сөз болды. Осыған сәйкес Шымкент қаласының кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасының баяндамасы тыңдалды. Партия жанында біз сайлауалды бағдарламасын талқыладық арнайы қоғамдық кеңес мүшелерімен. Биылғы жылы бізге 14 тармақ кәсіпкерлік бағытында жоспарланған, оның бүгінгі таңда 6-ы орындалды толығымен, және де 8-і орындалу сатысында жылдың соңына дейін толық орындалды деді. Алайда дегенмен де қазіргі мынау еліміздегі, мемлекеттегі, сондай-ақ бүкіл дүние жүзіндегі геополитикалық жағдайға байланысты, сондай-ақ кәсіпкерлердің бірқатар мәселелеріне байланысты кейбір тармақтарды қазір қайта қарап талқыладық. Нәтижесінде қазір біз екі тараптан келісімге келіп, жыл соңына дейін толық нәтижесіне жеткізуге ақылдасып, соның бәрін қарастырдық. Аманат партиясы жанынан құрылған арнайы жұмысшы топ өкілдері Шымкенттегі кәсіпорындардың жағдайын бақылап, олардың тіршілігімен танысып қайтқан еді. Нәтижесінде өткен жиын барысында республикалық маңызы бар қала бойынша индустриалды аймақта жұмысы тоқтаған кәсіпорындардың қайта іске қосылып, ісін дөңгелетуі кеңінен талқыланды. Тиісті басшыларға міндеттемелерді жүктелді. Сіздер жаңағы байқап тұрсаңыз, көбінесе сырттан келетін шикізат өнімдерін алатын мекемелердің жұмыстары тоқтап тұр. Ол бізде мақта өнімдер, текстиль. Өздеріңіз білесіз, Шымкент қаласында құрылғаннан бері осы мақта кластерді дамыту бойынша кәсіпкерлік индустриялық зонаға көптеген жаңа кәсіпорындар ашылған болатын. Соған бағытталған жұмыстар бүгін күнде тоқтап тұр. Өйткені 42 айының соңында қазан айының бас жағына деген үміттері бар. Егер де сол мақта өнімдер келген жағдайда осылар жұмысқа іске қосылады десек, әр жұмыс орнында бізде 150-200-ге дейін жол картасы және жұмыспен қамту басқармасымен бекітілген картаға сәйкес жұмыс орындары ашылу керек. Тиісінше бұл өзіміздің өңірдің экономикасын және кәсіпкерлердің қолдау бойынша жұмыстарға бағытталған негізгі жұмыстардың көрсеткіші көмек болады. Бүгін Аманат партиясындағы қоғамдық кеңес бұл экономиканы дамыту кәсіпкерлікті қолдау бойынша қоғамдық кеңестің отырысы өтіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, біз алдында мониторинг топ құрылған болатын. Сол мониторинг топтың біздегі жол картасындағы тармақтардың орындалу бойынша және сапасы жұмыс орындарының ашылу бойынша арнайы топ шығып бір ай көлемінде бізде аралап шықты. Осы нысандар бойынша қазіргі сіздердің көрген қоғамдық кеңестің отырысы осының бәрі жеке-жеке тармақ бойынша талқыланды. Тиісті жаңағы бізге жауапты басқарманың тиісті мекеме басшылары өздерінде жауаптарын беріп жатыр. Кемшіліктер бар, оларды жыл соңына дейін жоспарға сәйкес жою бойынша біздің бақылауымызда тұратын болады. Және де бұдан да бөлек біздің қосымша арнайы қоғамдық кеңеске берілген тапсырмалар бар. Осылардың тек қана берілетін, осы қолдау бойынша берілетін, осы өңірге бөлінген қаражаттардың тиісті кәсіпкерлерге жетуі және тиісті салаға бөлінуін қадағалау. Яғни кез келген бөлінетін грант немесе несиелер сол бағытта бағытталу бойынша бізге арнайы тапсырмаларда берілген. Сол бойынша арнайы топ қарап шықты. Көптеген кәсіпорындарда біздегі қазір әлемдік мынау кризиске байланысты тоқтап тұр, мынау сырйы өтіп тұр жаңа шет елдерден, сондай мәселелер бар. Алдағы уақытта бұның бәрі партиялық бақылауда болады. Жылдың соңында біз арнайы осылар бойынша қорытынды жасап есеп беретін боламыз. Орындалмаған жағдайда тиісті басқармалармен партиялық тәртіп бойынша жауапқа. Жиында қордаланған мәселелер ашық талқыланып, алдағы күннің жоспары да нақтыланды.
Жиын соңында кеңес мүшелері мегаполистің кәсіпкерлікке бөлінген несе мен гранттардың мақсатты жұмсалуы және діттеген бағытта іске асырылуы қадағаланатын болады деген шешімге келіп тарқасты. Сымбат Науқан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.